Бүгін Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 5-ші съезі басталады. Айта кетейік, дін басшылары кеше жұртшылықтың 14-ші отырысын өткізген болатын. Жиында өзара пікір алмасып, 5-ші съездің күн тәртібі белгіленді. Дәл қазір маңызды шарадан тікелей эфирге қосылғалы тұрған әріптесім Нұрбек Байбосынды тыңдап көрейік. Нұрбек, дін басшылар кездесуі қалай басталуда? Я рахмет қуат, бүгінгі ауқымды шарадан әлем халқының күтер үміті мол. Себебі съездің түпкі мақсаты, яғни жаханда болып жатқан шиеленістерді шешуге мүдделі. Астана диалог алаңында әлемнің 42 елінің діни қайраткерлерімен бірге, яғни әлемдік саясаткерлерде шақыртылған бейбітшілікті насихаттап, әрі келісімге шақыратын бас қосуға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысатын болады. Мемлекет басшысы съезді ашып беріп, сосын оның жұмысына араласады. Діни көшбасшылар мен, яғни саяси қайраткерлердің бейбітшілік және даму жолындағы диалогы атты тақырыппен өтетін биылғы съезге 500-ден астам делегат қатысады деп күтілуде. Яғни Астанада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі 2003 жылдан бері өткізіліп келеді. Сол уақыттан бері әрбір маңызды кездесулерде шешімін тапқан мәселелер жетерлік. Әзірге жеткізер ақпарат осы болатын. Қуат. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Нұрбек Байбосын жаңалықтарымызды жалғастырамыз.